Бокстан Қазақстан Федерация Кубогының биылғы алғашқы іріктеу турнирі Шымкентте басталды. Өз аймағының намысын қорғау үшін Маңғыстау, Түркістан, Алматы облысымен Шымкент қаласының спортшылары келген. Шаршаланға алғашқы болып Мырзағали Айтжанов бастаған Түркістан командасымен алматылықтар шықты. Бірінші кездесуде Түркістан облысынан шыққан жерлесіміз қарсыласына жол берді. Ал шаршаланға екінші болып көтерілген Бекдәулет Ибрагим жанкүйерлерін жерге қаратпады. Бұған дейін ел құрамасы сапында сынға түскен спортшы сырқаттанып демалыс алған болатын. Араға бір жыл салып алғашқы жарысын сәтті бастады. Енді біраз сырқаттанып, кішкене уақыттан кейін бастадым, бір жыл демалдым. Өзіме жақсы ұнады. Іріктеу жарысы Шымкентте жексенбіге дейін жалғасады, ал топ жарған команда президент күніне орай өтетін ақтық бәсекеге қатысады.